мына сұрақ қойыпты, шахуатқа төтеп беру жайлы айтсаңыз дейді. Әрине, нәпсі. Бұл шахуа деп атқан нәрсе нәпсі. Нәпсі баршамызға белгілі, адам баласын жамандыққа тәрбиелейді. Жамандыққа шақырады екен. Сол үшін адам баласы барынша өз нәпсісіне, нәпсісін ұстауға тырысу керек. Және де мен сөзімнің алғашында айттым, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты, ләззатты кесетін нәрсені көп ойлаңдар деп айтты. Сонда не болды деп сұраған кезде өлім деп айтты. Адам баласы мына өмірде бір күнәға барайын десе, немесе бір жамандық іс-әрекет жасайын десе, ол өлімді ойласын да. Өйткені өлім адамға қашан келеді, адам білмейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді. Қияметтің белгілерінің бірі аяқ астынан өлім дейді, көбейіп кетеді. Адамды көресің, бүгін көресің, ертең жоқ. Немесе қазір көресің, қазір жоқ. Бұл айтқан уақытта аяқ астынан өлімдер көбейіп кетеді. Сол үшін қараң, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты, ләззатты, ол шахуатты кесетін нәрсе, бұны өлімге еске алу екен де. Сол үшін адам баласы әрқашан өлімге еске алу керек. Мүмкін мен сол жаман іс-әрекет жасап жатқан уақытта сол халде мен өліп қалатын шығармын. Өйткені баршамызға белгілі, кім мындай өмірде қалай өмірден өтетін болса, ертең қияметте дәл солай тіріледі екен. Сол үшін нәпсіні неғылатын нәрсе не екен, бұл өлімді көп еске алу екен. Әрине бұл біреуді қорқыту емес, бірақ шындығына келгенде ол ақиқат. Ол ақиқат нәрсе. Ешкім бұл өмірді мәңгі емес. Және де адам баласы мынау сабырлық дейді ғой, сабырлықтың үш түрі бар дейді. Ол сабырлықты біз не өзімізге өте бойымызға сіңдіре білуіміз керек. Алла субхана ва тағала Құран Кәрімде инналлаха мәсабирин. Расында Алла субхана ва тағала сабырлық етушілермен бірге деді. Ол сабырлық етуші, сабырдың қандай түрлері бар? Ғалымдарымыз үш түрі бар деп айтады. Ең бірінші адам баласы Алла субхана ва тағаланың бұйырған іс-әрекеттерін орындаудағы сабырлық дейді. Намаз оқу. Намаз оқу оңай емес. Ораза тұту, мысалы күннің ыстығында, қажылық жасау күннің ыстығында ол оңай емес. Алайда Алла субхана ва тағала парыз етіп әмір еткеннен кейін ол оны орындайды. Алла маған әмір етті деп қиындығына сабырлық етеді. Екінші сабырлық Алла субхана ва тағаланың маңдайына жазған тағдырына сабырлық ету. Қиындықтарға сабырлық ету. Үшінші нәрсе осы адам баласы нәпсі жамандыққа бұйырған уақытта Алла субхана ва тағала осы қайтарған іс-әрекеттерге нәпсісі шахуаты итермелеп тұрған уақытта не сабырлық ету екен да. Осындай сабырлықты бойына сіңдіргендер Алла субхана ва тағаламен бірге болады екен. Сол үшін бұл жерден шығатын нәрсе не? Адам жамандыққа баратын кезде нәпсісін игере алмаған кезде оны Алланы еске алу керек. Алланы еске алу керек. Егер де ол жаңағы іс-әрекеттерден Алла үшін өзін ұстайтын болса, Алла үшін тоқтайтын болса, Алла субхана ва тағала оған көптеген жақсылықтар беріп қоятындығын есіне алу керек. Сонда адам баласы өз нәпсісін ұстай алады иншалла. Және де адам көп истиғфар ету керек. Адам баласының нәпсісі билеп кетуі бұл адам баласының истиғфарының аздығынан. Сол үшін адам көп истиғфар ету керек. Алла субхана ва тағала Құран Кәрімде былай дейді. Адам баласына айтады. Сен жерді әсте жаралмайсың дейді. Және де бойлардан тауларға жете алмайсың дейді. Адам былай әлсіз жаратылса, сол үшін адам өзінің кім екендігіне дәне көңіл бөлу керек. Мен жай ғана Алланың құлымын. Мен еш нәрсеге қадірім жетпейді. Мен Алланың құлымын деп не өзінің кім екендігін білетін болса, адам иншалла өз нәпсін ұстай алады. Және де не адам баласы дұға ету керек. О Раббым, мені жаңағыдай шахуаттың нәпсінің құлы болудан сақтағын деп не адам дұға ету керек. Сонда иншалла адам баласы өз нәпсісіне ие болады иншалла. Садақа қауіп қатерден қорған, бәледен пана. Құрметті мұсылман бауырлар, енді сіздер Каспий кезет қосымшасы арқылы Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қорына садақа, зекет садақасы және садақаның өзге де түрлерін онлайн бере аласыздар. Аталған қосымшаны жүктеп, тіркелген соң төлемдер оның ішінде барлық төлемдер бағанына өтесіз. Одан соң қайырымдылық тетігін басып, Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қоры бағанын таңдайсыз. Әрі қарай төлем мақсатын жазып, өзіңіз қалаған соманы енгізесіз. Алла беріп жатқан жария, жасырын садақаларыңызды қабыл етіп, отбасыларыңызға береке берсін.